Ағай дейді, жауап беріңізші дейді, адам ішсе дейді, 3 әріп көрінсе, не болады? Ішкеннен кейін не то, что 3 әріп, 5 әріп көрінеді саған. Әріптер емес, ана Менделеевтің несі көрінеді, таблица Менделеева көрінеді, қазақтың 42 әріпі көрінеді, кейінгі латин әріп көрінеді. 3 әріп деген не ол? Жын деп отырсың ба? Прямо айта бер, оны атын күшті айтады. 3 әріп деп қояды. Жын, өзің ішкенің жынның суы. Оны тағаны жынды құрметтеп, авторитет қылып, бүйтіп 3 әріп деп қояды. Ішкеннен кейін сол жынның тамағын ішіп отырсың дейді, несін оны, ол құрметтеп оны 3 әріп деп қойып оны, сылап сипайсың. Прямо айта бер. Оны белый горячка дейді қазір тілде. Емдел қой жанын. Жақсы нәрсе емес, арам. Аға, намазы есінеуге бола ма? Кейде кекіріп қоямын дейді. Анда-санда кекіріп қойсаңыз ештеңе етпейді. Өзі болады сондай адамда. Ол кезде мезим ішу керек. Мезим форте дегені жақсы. Егер постоянно кекіре беретін болсаңыз, онда дәрігерге көріну керек. Ал енді кішкене кекіріп қойсаңыз, ештеңе етпейді намазда. Кекіріп қойып дауыс шығарсаңыз, Құдайға шүкір, тоба десеңіз, намаз бұзылады. Тағы не деп айтайын. Есінеген кезде де, жай есінесеңіз, ештеңе етпейді, аузыңызды бүйтіп аштыңыз да жаптыңыз. Енді біздің қазақский есінеу бар, өзінің собственный VIP есінеуіміз бар біздің. Ол есінеу бұлай деп есінсеңіз, намаз бұзылады. Дауыстар шыққан үшін, әріптер шыққан үшін. Ұстаз, айдалада жүрсең, құбыланы қайдан табуға болады дейді. Сол айдалада қалмауға тырысшы сен. Сол айдалаға бармашы жаным. Или барсаң намазға қайтатындығы бесепте. Желательно айдалада қалма. Сонда проблема аз болады жаным. Күнде аспаннан 1000 теңге түсіп тұратын дұға бар ма дейді. 100 000 теңге түсіретін ба? Ондай дұға болса мен саған айтам ба? Скоро жұмыста өсу үшін емтихан тапсырамын. Сәтті өту үшін қандай дұға оқысам болады дейді. Сен дұға оқисың ғой, дұғадан бұрын кішкене сабақ оқы. Сол маман оқысашы сен. Бәрін дұғамен шеше бергілеріңіз келеді. Дұрыс қой, енді дұға бәрін шешеді. Ал дуа мифтахур рахма. Кешегі анау барлықтарыңыз көрген жаңағы аспаннан 100 000 жаудыратын дұға болса, мен сіздерге айтпайтын едім. Өзім оқып жата беретін күнде 100 000 алып. Тура сол сияқты жұмысы наиб имамдар бас имам болып кететін еді. Сразу бас имам боламай жүрді. Ондай дұға жоқ жаным. Осыны түсініп алыңыз. Бастығы, сен сабақ оқы. Біліміңді көтер ол керек адам. Ол жұмыстан болсаң, сен баяғы совет үкіметі солай үйреткен бізге. Партиядан құласаң өлесің. Болды, адам болмайсың деп. Сол талай адамның атамыз өліп қалды, солай талай қазақ. Партиядан үйленіп қалма. Басқа жақтан да Құдай өмір берген адамға рызық бар, нәсіп бар. Базарда ташки тергенде өмір сүріп жатыр. Дорога деп айғайлайды, аяғын соқты деп. Сол. Аға, Құдай бар ма дейді. Мен қазір 9-шы этаждан секірейін деп тұрмын дейді. Ана өмірде барлығы тыныш па дейді. Жоқ, жақсы тыныш емес. Сен бұл жақта қалғаның жақсы. Өмір сүргенің жақсы. Намаз оқып, тәубе етіп, өзі уақыт келеді. Жан беретін сол кезде өлгенің жақсы. Қазір сенің этаж секіріп өлгеніңнен о жақтан ассаламу алейкум деп сен ешкім күтіп алмайды. Ол ақымақтық.